қазір осы егістік науқаны басталып кетті, білесіздер, осы 32 мың гектарға біз егістік егіп отырмыз. 4 мың гектарға былтырғы жылмен артып отыр. Биылғы жылы отырарда газдандыру жұмыстары қолға алынып отыр. Қазір Шәуілдір, Темір елді мекендерінде газ құбырын тарту жұмыстары басталған. Қосымша Шәмшіқалдаяқ елді мекеніне көгілдір отын тарту үшін республикалық бюджеттен қаржы қаралып, мемлекеттік сатып алу конкурсын өткізуге өтініш берілген. Газ жөнінде айтып кетейін, бітіріп, сырдың арғы бетінде Көксарай, Маяқұм басқа елді мекендерде оның бүгін таңда архитектурно планировочный задание АПЗ-сы дайындалу үстінде. Өрге енді газ көзі басқа жақтан арыстан келеді дейді қазір біздің газ мамандары. Арыс жақтан тартылады, соған біз тиісті құжаттарын дайындап отырмыз. 2017 жылы Отырар ауданының бюджетінің кіріс жоспары 986 миллион 612 мың теңге болып бекітілсе, орындалуы 998 миллион 509 мың теңгеге жеткен, яғни 11,9 миллион теңгеге артқан. 17 жылдың негізгі капиталға тартылған инвестицияның көлемі 13 миллиард 899 миллион 900 мың теңгені құрады. Оның ішінде атап кеткім келіп тұр. 11 миллиард 905 миллион 400 мың теңге ол жеке инвестиция. Яғни бұл бюджеттен облыстық ауданның немесе республикалық бюджеттен тартылған бюджеттің қаражаты емес, бұл жеке инвестициялар. Жұлдыз Жасұзақова, Руслан Насиров, Нар Ньюс.